Bugün üniversitede bugün radyo keşif olayın deyip atıp Kutay Kalasa ona halkımızın ulu oyşu bakımı en büyük dara danışmanı Абайға арналған айттым сәлем қаламқасы атты шығармашылық. Абай мұны қылша ауылға шықсады. Бірақ бетқұрдық мәселесі шешілмеген соң Абай қылшаға ішінен наразы болып аттанды. Абай әкесіне қылшақтың көргенін айтса да өліппесін айтқан жоқ. Қарным жүрмей ме? Несіне білмейсіз? Әкесіне қылшақ қалған сен ғой. Ben sınırım ay, şirk, şirk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ehe, konuşakın yenideki şey meselesi, şişildi. Siz aydın aşaklara hakkın etmeyin aydı. Doğru sekin. Olgansız şahsı oldu. Gerçek şahmına kararsız olsun, sinir olamazsın. Sağ ol, Rengo. Bana be! Bana sözü yasını kaptı. Tıp ülkeye bir kisi deyip oranmışlar. Komşanın kenarı değil miydi? Kalay olsa da teyze mi? Tek! Yeterim de! Doğurma onu da! Abayın karabası sihirli bir avuluna geldi. Avulda şahsların oyun sağlık işi ücretli gibi. Kızlarının sınırmağın kürtüsünü istedim. Bişlerinin tanıştığından birini görüp, ilgi öğretip tokladı. Olsun kızlarının içinde sürekli kırmızı tokşanda bağıydı. Şirkan, arkadaşlar yerimiz tanış ol. Halkımız bakıttır o zeyin. Mana oğlun tabiatının kerimetlerini karşı. Karsan gözün doymaydı. Jazdığın şirde oğanda. Jazdığın şirde oğanda. Körgüle şalın gəşişik. Uzar özüp oğanda. Körgülüp şatkan üzünge. Kürşü oğul konganda. Şurukra şatkan şılgının. Şalınan sonu kolduda. Ат айғырлар, елі, бүйірі шығылған қылда. Суда тұрып шығында, құйылығымен шығылда. Арасында қолындай, айналшау болдыда. Жоғар түрмен ерік қаз, ұшып тұрсасын болда. Қыз келіншек үйтігер, бұрала басып болда. Ақ білегін сұрағы, әзірлесеп сұңғылда. Ай! Қызларды бейін аш! Vay vay, kazaklarınızı açın.
Kazak'ın kiyeri doğrasımen Küyalık'ın gözü masumuz bastılar. Neyle? Oramızı mı yedirmesi koyayım? Bana deneyim. Solarmaz ver. Sonra bir gün
жер бөлігін айып бер деп мені апарды. Мен өлік болай бөлісін дедім. Сенің әкең басқасыңызда мен өлікті өз өмірге сияқ әдеппен бөлмекпін. Байқаймын жүрісің өжек байға шақпады. Тыжырынып жарыла жаздады. Аздан соң әкең сыбырлап айта бастады. Әкең кенжебайды көрді білем. Ақшағыма сақ ет. Олай апес, сен қалай жүріп барсың деген ә. Мен екі жағыма дейін емесін де ыза болып кетіп. Уай тәйірі, қойдың өлігін өліп келе жатқан жоқ, құдайдың өлігін өлемін дедім. Иә, сонан соң не болды? Арғысын қайтесің, сол шығармын. Одан да алдыңдағы асыңнан алып отыр. Алды балам, алдыңдағы асыңнан алып отырыңдар. Үй иелері жас қонақтың үйіне келді деп сұраған жоқ. Ақыры төсек салынатын болып, барлық еркектер тысқа шықты. Абай көңілі бұл кеште өзгеше бір күшті сезімнің әсерінде болып. Бұрын ашық, жар, көп оқыған хикаялар енді кітап емес. Әппәр мүсінмен, күлкісі, қозғалысы, тынысымен сол мен едім, мен ұнамын деп көз алдына келгендей. Сүйіндік әңгімелерінің артынан әуел кезде көңіліндегі тұрып жүрген бір ауыз сезім ешкендей. Бірер төңкеріп түсті де қайта шегіп қалды. Ол емес тысқа шығып, өз өзімен қалғанда жұлдыз аспанға аса бір рахат қуанышпен қарап тұрып, кең тыныс алдым. Махаббат па? Осы ма? Осы болса мынау дүние, мынау маужыраған тынысты нәзіктің бесігі ғой. Сол сұлу саздың құлақ күйі ғой. Не сипатты бұл сезім, не боп барам, тағат сабырым қайда. Жүрек таңы, сол
sultanım sensin be? Jarığın mısın? Kimsin? Абай 15 жасқа толғанда әкесі оған қазақтың ұлы билерінің бірі Қаз дауысты Қазбек бидің шөбересі Алшынбай бидің Жүсіп деген баласының 17 жасар қызы Ділдәні алып береді. Әкелер тарапынан жүзеге асырылған құдалық Абайдың жас жүрегіне тағы бір жазылмас жара салды. Өйткені оның жас жүрегі бір көргеннен іңкәр болған сүйіктісі Тоғжан деп соғатын. Бірақ Тоғжанды өзінің аяулы жары етуге Абайдың еш мүмкіншілігі қалмағанын. Ғашығы Тоғжан ежелгі дала заңымен әлде қашан басқа біреуге атастырып қойылған еді. Алғаш көргенде Абайдың Ділдәні жатырқауында оған үйренісе алмауында осындай мұңы сыр бар еді. Сәл сабыр етші, Тоғжан. Бөгелмеңіз, барыңыз. Енді маған келмеңіз. Таяуда атастырылған күйім келеді. Енді күйімізге қайтып кездесу мүмкін емес деген келіп тұр ғой. Иә, енді бәрі кеш. Біреулер келе жатыр. Менің әкем сүйіндік пен сіздің әкеңіз араз екен бүкіл ауыл біледі. Олар егер біз ұстап алса, сізді бірінші жазалайды. Келе жатыр. Қош. Қош, Тоғжан. Қош. Oh,
кезлер болып отырмыз. Балаларымызға шығыңдар. Осы жігіттер шықтарды, қыздар үшін қол соғып қояшы. Жастар жоқ шығарды деп ойлаймын. Міне, осының бастамасы ретінде сіздерге
Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттері, өздеріңіз әр факультеттен жиналған студенттер, сіздердің ойларыңызға тәлім тәрбие беру мақсатында осындай ойынды ұсындық. Өздеріңіз алдағы уақытта да бағасын береді деп айтасыздар. Осындай игі іс-шараға маған қолдау көрсеткен осы студенттерге алғысымды шексіз айтамын. Және де бізді қолдап келген баршаңызға елім сәлем беремін. Осымен біздің іс-шарамыз аяқталды. Келесі жүздескенше сау-саламатты болыңыздар.